Әсер. Әсер күшті, керемет. Жан досыңыз. Жан досым екен, жан дос болып кеттік шын. Сосын айта беріп, айта беріп жүр, сөзіңіз орындалады екен ше. Күшті. Мен жақсы ниет айтамын ғой сіздерге. Негізі сайыстың басы әдемі басталды негізі ше. Андай бізде просто ящик ашылған кезде бізде бір бірімізбен сөйлесу болды. Ешнәрседен қорықпаймыз, не болса да басты мақсат ұту. Тек қана қандай тапсырма берсе де, міндетті ұту керек қой. Не шықса да, жәшіктің ішінде қорықпай, тек қана жеңіске ұмтылу болды. Өте күшті болды, өте, өте. Рахмет. Жүректі қатты құшақтап ұстап алыпсыз. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн, барша достар! Бүгін керемет сайыс болғалы тұр. Ерекше формат, ерекше формат. Мен өзім енді жұп сайыс болғаннан кейін Аян мен Маржанға жанкүйер боламын және де осы жүрегімнің егесін күтіп отырмын. Сол үшін мен қатыса отырмын. Егер мен тағдырыма келсеңіз, сізді осылай қолғаштап, қадірлеп, құрметтейтін боламын. Қалайсыз? Өте жақсы. Көңіл күй қалай? Тамаша. Енді бүгін сайыс. Сайыс. Иә, іште дайынсыз ба? Іште дайынмын, сырттай да дайынмын. Осы уақытқа дейін өмірде алған. Көреміз енді, көрсетеміз керек па. Бәріне сәттілік, өзіме жеңіс. Кім қолдауға келеді сізден? Назерке, Юля, көп, басқалар білмеймін. Мүмкін, қатысушылар келіп қалар. Отбасыңыз үйден көреді? Үйден Теледидардан? көреді, иә. Сіңілім келген по идее, бірақ оның тойы бар екен да, соны үлгере алмайтын болып кетті. Сол енді солай. Түсінікті, сәттілік. Жан, қалайсың? Енді бүгін сайыс шешуші. Шешуші сайыс бүгін. Суперфинал. Суперфинал. Иә. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін, бірақ, әрине, барлығы Алланың қалауымен болады. Сондықтан алға, өзіме жеңіс тілеймін. Еш ханым, қалайсыз? Ортада Тимур. Не дейсіз енді? Бірінші сайыс қалай өтті, бірінші кезең? Бірінші сайыс негізі өте қызық өтті. Прям барлығымыз жан таласып қолдап отырдық. Жалпы төрт қатысушыға да сәттілік тілеймін, бірақ Тимурға Тимурға жеңіс. Жеңіс. Күшті. Ұнап жатыр ма? Иә, қызық болып жатыр. Рахмет сізге.